Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер! Біліп жүргенге жазылып, осы видеоға лайк бассаңыздар, жақсы болушы еді. Так, енді вибрация біз өшіріп білеміз. Жалпы видеоның астында вибрация қалай қосады, қандай түрін таңдайды деген бар. Так, басамыз, үш нүктеге басамыз, «Настройки» деген таңдаймыз, «Сигнал и мелодия вызова» деген бар. Міне, мына жерде біз вибрацияны қосып қоя аламыз және вибрацияның неше түрін таңдауға болады. Міне, иә, мысалы, мынау, иә, қысқа түрі, мынау средний, мынау базовый түрде, мынау жүрек түрінде соғады, мынау тик ток түрінде соғады, мынау соғады, соғады да ұзақ соғады, соғады да ұзақ. Так, осы жақсы екен, звонок болды. Міне, вибрация во время звонка қостық. Иә, сіздерден жазылуды, лайк басуды сұраймын.